Армысыздар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және бағдарлама жүргізушісі мен журналист Раушан Сисенбаева. Бүгінгі эфиріміздің қонағы Азамат Боранбайұлы Құстанов, облыс прокурорының орынбасары. Азамат Боранбайұлы, эфирімізге қош келдіңіз. Баршаңызға мәлім. Ағымдағы жылдың 5-ші қарашасында мемлекет басшысы жария түрде еліміз үшін ең маңызды 6 заңға қол қойды. Сол құжаттардың бірі прокуратура туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңы. Жаңадан қабылданған заңға конституциялық заң мәртебесі беріліп, прокуратура органдарының құқық қорғау функциясы біршама күшейтілді. Бұл еліміздің тарихында прокуратура органдарына қатысты конституциялық мәртебесі бар ең алғашқы заң. Заңның мақсаты прокуратура органдары қызметкерлерінің құзыретін кеңейтумен қатар жауапкершілігін арттыру. Нақтырақ тоқталсақ, біріншіден, прокуратура туралы конституциялық заңымен бас прокурорға конституциялық сотқа жүгіну құқығы берілген. Бұл ерекше мүмкіндік. Мүмкіндік екенін атап өткеніміз жөн. Себебі конституциялық сотқа кез келген мемлекеттік орган жүгіне алмайды. Конституциялық сот туралы заңға сәйкес аталған сотқа жүгіну құқығы бас прокурор мен адам құқықтары жөніндегі уәкілге ғана берілген. Бұл жерде бас прокурор конституциялық сотқа конституция мен нормативтік құқықтық актілер бойынша ресми түсініктеме беру үшін жүгінеді. Екіншіден, жаңа конституциялық заңның новелласы прокурорлар елден заңсыз шығарылған сырттағы активтерді қайтарумен айналысады. Прокурордың өкілеттігіне қылмыстық жолмен алынған кірістерді шетелден қайтару мақсатында халықаралық ынтымақтастық саласындағы органдардың қызметтерін үйлестіру құзыреті берілген. Үшіншіден, прокуратураға кәсіпкерлік субъектілерін тексеру құқығы берілді. Бірақ оның ерекше тәртібі бар. Жеке кәсіпкерлік субъектілерін тексеру тек қана президенттің бас прокурордың тапсырмасымен немесе олардың келісімі бойынша жүргізіледі. Төртіншіден, прокурорлардың нұсқау беру уәкілеттілігі кеңейтілді. Яғни, әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс бойынша қосымша тексеріс жүргізуге, атқарушылық іс жүргізуге, жазаларды орындауға, прокуратураның талабы бойынша жүргізілетін тексерулерге нұсқаулар бере алады. Бесіншіден, прокурорлар қосымша жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу туралы күзетпен ұстау, жазасын өтеп жатқан сондай-ақ пробация есебінде тұрған адамдарға қатысты тәртіптік жазалар мен марапаттаулардың күшін жою, өтінішті қарау аяқталғанға дейін лауазымды және өзге тұлғаның актісін немесе әрекетін 3 жұмыс күніне дейін тоқтата тұру, сот орындаушыларының заңсыз актілерінің күшін жою және прокурорлық қадағалау актісін мәжбүрлеп орындату туралы қаулы шығаруға құқылы. Заңда бұл қаулылардың барлығы міндетті түрде орындалуға жатады. Алтыншыдан, жаңа заң бойынша прокурорлардың ақпаратқа қол жеткізу мүмкіндігін атап өту қажет. Яғни, дербес деректерді және заңмен қорғалатын өзге де құпияны қорғау жөніндегі талаптарды сақтай отырып, ақпаратқа, мәліметтер мен құжаттарға, құқық қорғау органдарының және өзге де мемлекеттік органдар мен ұйымдарының ақпараттық жүйелері мен ресурстарына Қазақстан Республикасының заңнамасында белгіленген тәртіппен қол жеткізуге құқылы. Демек, қажеттілік туындаған жағдайда прокурор тиісті тәртіптерді сақтай отырып, кез келген ақпаратты ала алады. Прокуратура туралы конституция заңының негізгі деген басымдықтары мен өзгерістері осындай. Бұл конституциялық заң біздің азаматтарымыздың құқықтары мен бостандықтарын қорғалуын қамтамасыз етуде ерекше маңызы бар. Азамат Боранбайұлы, бүгін эфирімізге келіп, сұхбат бергеніңіз үшін сізге көп-көп рахмет айтамыз, еңбектеріңізге табыс тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі эфиріміз аяқталды. Келесіде жүздескенше, қош сау болыңыздар.